Армысыздар ағайын, ұлттық арна эфирінде елден хабар және мен Ақмарал Төлеубек. Құрметті көрермен, айналаңызда болып жатқан қандай да бір маңызды я қызықты оқиғаға куә болсаңыз, ұялы телефоныңызға түсіріп, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жолдаңыз. Өздеріңізден жаңалық күтеміз. Түркістанда қала күні тойланды. Жуырда облыс мәртебесін алған шаһарда мерекелік шара ерекше өтті. Ақшаңқан киіз үйлер тігіліп, театрландырылған қойылым қойып, эстрада жұлдыздары ән шырқады. Өңірдің дамуына сүбелі үлес қосқан жандар облыс басшысының марапатына ие болды. Хабарымыздың көрермені дүбірлі тойда бейнематериал жасап жіберген екен, ендеше көрейік. Төрт қақпалы Түркістанның төрінде қала күні мерекесі аталып өтілді. Шараға алыс жақыннан мәртебелі меймандар жиналды. Мерекелік жиын этноауылда жалғасын тапты. Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев өз сөзінде Түркістан қаласының облыс орталығы атануымен тарихи шаһар жаңа сипатта дами түсерін айрықша атап өтті. Көптен күткен мерекелік жиында қаланың экономикалық дамуына үлес қосып жүрген 11 адамға Түркістан қаласының құрметті азаматы, 12 адамға қаланың дамуына сіңірген еңбек үшін төсбелгілері кеуделеріне тағылды. Солардың бірі Түркістан су мекемесінің басшысы Сейітбек Дайрабай. Түркістан тұмар таққан күнде жиылғандар қаз-қатар тігілген киіз үйлерге еніп көне шаһардың тамырына көз жүгіртіп тарихын айшықтайтын қойылымдарды тамашалады. Кешегі мағжан ақын жырға қосқан Түркістанның облыс ретіндегі алғашқы қала күні мерекесі осылайша тағы бір тарих парақтарын арттырды. Түркістан қаласынан Ақмарал Ғаниқызы, арнайы ұлттық арна үшін. Алматыда Медеу ауданы мектеп түлектерінің үшінші форумы өтті. Әр жылдары мектепті аяқтаған түлектер, табысты кәсіпкерлер, мемлекеттік қызметкерлер, депутаттар, дәрігерлер, мәдениет және өнер қайраткерлері, заңгерлер, күштік құрылымдардың өкілдері, мектеп директорлары және басқа да қонақтар шақырылды. Олар арттарынан еріп келе жатқан жастармен үнемі кездесулер өткізіп, өздерінің өмірлік тәжірибелерімен бөлісіп, ұрпақтар сабақтастығын жалғастыруда. Дәстүрге айналған түлектер форумының өткен жылы ұйымдастырылған екінші бас қосуында жаңа жоба жүзеге асырылып, Медеу ауданының ең үздік 100 ұстазы кітабы әзірленген. Ал биылғы үшінші форумда осы кітаптың тұсауы кесілді. Шарапатты шараға қоғамның дамуына еңбек сіңірген ұлағатты ұстаздар қауымы жиналды. Сондай-ақ Қазақстанның еңбек ері ақын Олжас Сүлейменов те қатысып, қонақтарға елеулі естеліктер айтты. Этот форум проходит в особые дни. Мен жастардың алдында өз тәжірибемен бөлістім. Қоғамның дамуында жастар тәрбиесі үлкен рөл атқарады. Жастардың білімді, отан сүйгіш болып қалыптасуы біз үшін маңызды. Сондықтан еңбек етуден жалықпау керек. Оған елімізде барлық мүмкіндіктер бар. Алғаш бұл форум 2016 жылы өткен болатын. Ал қазіргі таңда аталмыш форумды өткізу Медеу ауданының дәстүріне айналды, дейді ұйымдастырушылар. Медеу ауданының әкімі Ержан Жұматұлы бүгінгі форумда қоғамдық сананы жаңғырту, туған жерге әлеуметтік құрмет пен қолдау көрсету, жалпы халықтық отаншылдық негізі тақырыбы аясында баяндама жасады. Шараға қатысушылардың айтуы бойынша, болашақта ауданның әр мектебінде түлектер кеңесінің жұмысын ұйымдастырып, ұрпақтар сабақтастығы бағдарламасы негізінде мектеп оқушылары мен кәсіптік бағдар беру тәрбие жұмыстарын жүргізу үшін аудан мектептерінің түлектерін бизнес, мемлекеттік құрылымдар, ғылым, мәдениет өкілдерін белсенді тарту жұмыстары жоспарлануда. Сондықтан бұл жоба жаңа мүмкіндіктерге жол ашпақ. Алматыда жалған ақпарат таратушылар жиілеп кеткен. Соңғы 2 күн ішінде жарылғыш зат қойылды деген хабар полицияға 5 рет келіп түскен. Жедел қызмет мамандары мекенжай бойынша барып, ондағы адамдарды қауіпсіз жерге көшіріп, нысандарды қоршауға алған. 5 жағдайда да ешқандай күдікті заттар табылмаған. Қазіргі таңда жалған ақпарат таратқандар іздестіріліп жатыр. Алматыда арнайы тексеріс барысында Тараз тұрғынының автокөлігінен ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерінің жалған куәлігі, мемлекеттік нөмірлер мен шоқпар табылды. Тіпті ол астындағы көлігіне тағып алған Ресей Федерациясына тиесілі мемлекеттік нөмірде көліктің техникалық құжаттары да жалған болып шықты. 32 жастағы азамат бұған дейін де істі болғаны анықталған. Қазіргі таңда оның үстінен бірнеше бап бойынша іс қозғалды. Алматыда Қазақфильм киностудиясының аумағында өрт шықты. Анықталғандай, түсірілім жұмыстарына арналған декоративтік құрылымдар жанып кеткен.
Өрт сөндірушілер қызыл жалынды 7 минут ішінде алауыздықтап үлгерді. Айта кетейік, тілсіз жау 60 шаршы метр жер шарпыған. Төтенше жағдайдан зардап шеккендер жоқ. Өрт шыққан орында «Томирис» фильмінің түсірілімі жұмыстары жүріп жатқан екен. Талдықорғанда Бекен Римов атындағы облыстық драма театрдың жаңа ғимараты ашылды. Заман мұратқа облыс бюджетінен 6 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Көрермендер залы 510 адамға арналған. Театрдың ашылуы Орта Азия елдерінің 7-ші халықаралық театр фестивалімен тұспа-тұс келді. Башқұртстан, Түркия, Түркменстан, Қырғызстан, Өзбекстан мемлекеттерінің және республиканың әртүрлі аймақтарынан келген театр ұжымдары қатысады. Көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Темірбек Жүргеновтің 120 жылдығына арналған өнер додасы бір аптаға созылады. Ал жаңа театрдың шымылдығын қазақ классигінің жауқары Мұхтар Әуезовтің «Айман Шолпан» музыкалық қойылымымен ашты. 3 жасында 117 елдің астанасын жатқа білетін Аяру есімді бүлдіршін бұлдырлаған тілімен, тәтті қылықтарымен жұртты тамсандырып жүр. Ол анасымен бірге ағылшын тілін үйренумен қоса жануарлар туралы да ізденеді екен. Сондай ақ Аяру өз руы мен тарихын, қазақ хандығын кім құрғанын және ұлы ақындар мен жазушыларды да таниды. Англия. Аяру Бергара. Англия, Лондон. Италия. Италия. Канада. Канада? Канада, Оттава. Австрия. Австрия, Вена. Австралия. Австралия, Канберра. США. США, Вашингтон. Белоруссия. Белоруссия, Минск. Армения. Армения, Иран. Так, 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 так. Иран. Иран, Чегеланд. Бағдарламамыз одан ары жалғастырамыз. Сарағаш ауданында еліміздің 9 құмалақ ойындарынан 15 дүркін чемпионы. Спорт шебері Лес Ашымовтың 70 жылдық мерейтойына орай ардагерлер арасында 9 құмалақ ойындарынан республикалық турнир өтті. Толығырақ тілшіміздің бейнематериалында. 9 құмалақтан Қазақстан Республикасының спорт шебері Лес Ашымовтың 70 жас мерейтойы жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Турнирдің негізгі мақсаты ұлттық ойынды халық арасында кеңінен насихаттау және ары қарай дамыту, бұқаралық сипатын арттыру, зияткерлік қабілетті қалыптастыру. Турнирдің ашылу салтанатына дүниежүзілік 9 құмалақ федерациясының бас хатшысы Мақсат Шотаев арнайы келіп қатысып, турнирді ашып берді. Сонымен қатар Лес ағамыздың Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі әріптестері 70 жылдық мерейтойына келіп ақ тілегін жаудырды. Бірінші сөйлесті 70 жылдық мерейтойымен құттықтап, өмір жасы ұзақ болсын, бақытты болсын деп тілек айту. Екінші, және осы жылда кездесеміз, ақсақалдар жарысты сондық кездесіп, солармен жүздесіп, көрісіп деген сияқты әңгімелесіп, кездесіп қайтқан жақсы біз үшін, сол үшін келдік. Лесбай Ашимов қазіргі Түркістан облысы Сарағаш ауданы Ашшоғылық ауылында 1948 жылы 9 қазанда дүние есігін ашты. 1955 жылы жаңа тұрмыс елді мекеніндегі 2 жылдық мектепте білім алып, одан әрі Амангелді мектебінде білімін жалғастырып, 1966 жылы бітіріп шықты. Сол жылы Ленинградқа оқуға түседі. Лесбай аға 10 жасынан, яғни 1958 жылдан ағайынды ағасынан үйренген 9 құмалақ ойынын жанына серік еткен. Ойыншым. 10 жасымда үйренген, бүгін мен Құдай қаласа 70-ке келсем, 60 жылдан бері ойнап келе жатырмын. Бұрынғы ескі шарлардан үйренгенмін. Мынандай ол кезде тақта болмаған, жерден қазып, нағыз қойдың құмалағымен ойнап бастағанбыз. Мен Құдай қаласа 60 жылы, мына 70 жылдығына бүкіл Қазақстанның 10 облысынан қазір ойыншылар келіп қатысты. Осындай алып тұлғалы жүрген мерімге толы жаны жайсаң азамат ағамызбен әрқашанда мақтанамыз. Сіздермен бірге болған мен Алтынай Бауыржанқызы арнайы ұлттық арна үшін Түркістан облысы Сарағаш ауданынан. Ардақты ағайын, бізбен бөлісер қызықты ақпараттарыңыз болса, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жіберіңіздер. Өздеріңізден жаңалық күтеміз.